Пандемия басталғалы Шымкентте 9 дәрігер көз жұмды, тағы 100-ге жуығы коронавирус инфекциясын жұқтырған. Бұл бір ғана өңірдің мысалы. Ал індет өршіген тұста облыстардағы ауруханаларда маман жетіспеуде. Мәселені шешу үшін зейнеттегі дәрігерлер де жұмысқа тартылған. Аймақтардағы ахуалды әріптесі Марай Сүгірбайшы болып шықты. Коронавирустан өзгені сақтағанмен дәрігерлер өз жандарына келгенде араша бола алмай жатыр. Пандемия басталғалы Шымкентте білікті әрі қажетті хирург, педиатр, гинеколог сияқты 9 дәрігер кеселдің кесірінен көз жұмды. Ал Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов 300-ге жуық қадырға мұқтажбыз деп отыр. Сол себепті ауру өршіп тұрған Ресейден мамандар алдыртуға мәжбүр екендігін жеткізді. Өкінішке орай елдің әр өңірінде осындай проблема бар. Дәрігерлерде жетіспейді. Біздің болжамымыз бойынша 565 дәрігер жетіспейді. Оның енді толтыру жолы біз қазір мынау зейнетте жүрген, одан кейін мынау жоғарғы арнаулы оқу орындарында оқитын, қазір демалыста, не болмаса практикада жүрген студенттерді осы науқастардың саны аз аудандардағы дәрігерлерді, басқа мамандықтағы дәрігерлерді қазір қайттан оқытып атырмыз. Сол оларды ертең пайдалансақ па деген өзіміздің енді жоспарларымыз бар. Бердібек Сапарбаев үлкен резонанс тудырған мына видеоға қатысты да түсініктеме берді. Онда науқастардың бірі дәрігерлер қайтыс болған адамды бірнеше күннен бері әкетпеуде деп шағымданған. Салдарынан аурухананың бас дәрігері қызметінен босатылды. Алайда артынша видеоны түсірген әйел өз сөзінен бас тартқан. Қазір жұмыссыз қалған дәрігер моральдық зиян келтірген үшін науқасты сотқа берді. Осы оқиғаны мысал еткен өңір әкімі өсек аяңға ермей мамандардың еңбегін бағалауға шақырды. Өйткені онсыз да жұмыс жетеді. Індет болса өршіп тұр. Мысалы, Алматы облысында күніне 200 адам пневмониямен ауруханаға түсуде. Науқастардың қатарында аймақ басшысы Амандық Баталов та бар. Амандық Абаш, вы знаете, у него подтвердился коронавирус. Амандық Батталовтың коронавирус жұқтырғаны 2 апта бұрын белгілі болған еді. Тынысы тарылып, жүрегіне салмақ түсіп кеткен. Дәрігерлер Батталовты Нұр-Сұлтандағы кардиологиялық орталыққа жатқызу туралы шешім қабылдады. Ол қазір ем алуда, денсаулығы аздап жақсарды. Жақын арада ауруханадан шығып жұмысын жалғастырады. Ал солтүстік Қазақстанда күніне жедел жәрдем шақыратындардың саны 660-ға жеткен. Науқастардың басым көпшілігі жұмыссыздар. Шығыс Қазақстанда болса, той тойлаған бір азамат 16 адамға коронавирус инфекциясын жұқтырған. Сондықтан өңір әкімдері тұрғындарын жиын тойларды уақытша тоқтата тұруды тағы бір мәрте өтініп сұрады. Арай Сүгірбай, Атамекен, Бизнес арнасы.